Бүгінгі студия қонағы экономикалық зерттеулер институты кәсіпкерлікті дамыту орталығы директорының міндетін атқарушы Динара Ақымбекова. Динара, қош келдіңіз студиямызға. Жаңа сюжетті көрдіңіз, кәсіпкерлік туралы жолдауда айтылған президенттің айтқан мәселелері. Біз енді сол кәсіпкерлерге арналған салық амнистиясынан бастайық тақырыпты. 2019 жылдың 1 қаңтарынан бастап салық амнистиясы енгізу туралы айтты президент. Бұл еліміздегі кәсіпкерлерге қалай әсер етпек? Бұл аталып өткен салық амнистиясы бұл кәсіпкерлер үшін үлкен мүмкіндік, керемет мүмкіндік деп айтуға болады. Себебі бұл шара арқылы кез келген кәсіпкер, жаңа қиын жағдайдағы кәсіпкер өзінің қаржы жағдайын жақсарта алады. Қаржы жағдайын жақсарта алады, яғни өзінің тоқтап тұрған қазіргі салықтың осындай жаңағы салық бойынша борышы болғандықтан олардың қызметі тоқтап қалып тұр. Ол сол тоқтап қалған қызметін, заңды кәсіпкерлік қызметін ары қарай жалғастыра алады. Сонымен қатар ол осы қарыз ауыртпалығынан құтылады. Сонымен қатар бұл шара көптеген қиын жағдайдағы кәсіпорындарды банкроттықтан сақтап қалады. Ал банкроттықтан сақтап қалған кәсіпорындар өзінің осы үнемделген қаржысын өзінің ары қарай өндірісін ұлғайтуға, өрісін кеңейтуге жұмсайды. Ал ол кәсіпорын жақсы жұмыс дегеннен кейін оның жаңа жұмыс орындары пайда болады бізде. Сол жаңа жұмыс орындары арқылы біз халықтың әл-ауқатын көтере аламыз. Бұл тек қана халыққа емес, кәсіпкерлерге емес, сонымен қатар үкіметке де, мемлекетке де өте тиімді шара. Түсінікті. Қазір өзіңіз айтып отырсыз ғой, жаңа тоқтап қалған, банкротқа ұшырауы мүмкін деген кәсіпкерлерге көмегін тигізеді. Қазіргі таңда елімізде қанша кәсіпкердің қарызы бар екен, және мына рақымшылық нақты неге болады? Қарызға ма, әлде өсіміне ма үстіндегі? Қазіргі кезде елімізде 1 миллионнан астам шағын және орта бизнес субъектілер қызмет етеді. Ал соның 66 мыңнан астамы, 67 мыңға жуық шағын және орта бизнес субъектілерінің жиналып қалған қарызы бар. Бұл жиналып қалған қарыз осы 2018 жылдың 1 қаңтарына дейін жиналған және осы 1 қыркүйекке дейін төленбеген қарызы. Бұл қарыздың сомасы қазіргі кезде 152 миллиардтан асып отыр. Бұл рақымшылық шарасы тек қана оның өсімпұл мен айыппұлына ғана салынады. Осы 152 миллионның 152.18 миллиардтың 80 миллиарды ол негізгі қарыз. Яғни негізгі қарыз төленген жағдайда оның өсімпұлы мен айыппұлы есептен шығарылады. Түсінікті. Енді жаңа өзіңіз айтып отқан кәсіпкерлерге байланысты нақты бұл рақымшылыққа кімдер ілігеді? Оның бір талаптары, шарттары болады ма? Нақты бұл рақымшылық шарасына шағын және орта бизнес субъектілері ілігеді, бірақ ол мынадай тұлғаларға таралмайды. Яғни ол амнистияға ілінбейтіндер, олар біріншіден ірі салық төлеушілер. Екіншіден олар жер қойнауын пайдаланушылар, бұл шараға ілінбейді. Сонымен қатар жалған кәсіпкерлер, одан кейін акцизделетін тауар өндірушілер бұл шараға ілінбейді. Бұған тек қана шағын және орта бизнес субъектілері ілінеді. Түсінікті. Енді біз бұл салық амнистиясының кәсіпкерлерге үлкен мүмкіндік екенін білдік. Ал бюджетке қалай әсерін тигізеді бұл? Бұл рақымшылық шарасы, салықтық амнистия әлемдік тәжірибеде дәлелденген. Яғни Еуропаның көптеген елдері, сонымен қатар Америка Құрама Штаттарының бірнеше штаттары үнемі осындай шараны бір 10 жылдықтың ішінде бірнеше рет өткізіп отырады. Яғни бұл әлемдік тәжірибе көрсеткенде, егер де бұл шара дұрыс ұйымдастырылған жағдайда, ол бюджетке үлкен кіріс әкеліп түсіреді. Яғни бұл салық амнистиясы бұл бюджетті толықтырудың бірден бір тиімді құралы, сонымен қатар ол экономикалық дамуды күшейтудің негізгі құралы болып есептеледі. Екі жақта да бюджетке де, демек кәсіпкерлерге де пайдалы. Сонымен қатар атап өтетін жағдай, бұл тек қана шетелде емес, біздің елімізде де 4-ші рет жүргізіліп отырған салықтық амнистия. Өткен жылдардағы жүргізілген амнистияның нәтижелері өзіміздің жоспарланған нәтижеге қол жеткізіп жеткіздік. Яғни бұл да. Сіз экономист болғандықтан тағы да жолдауда айтылған бір екі мәселені көтерсек, бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасына жаңа жылына 30 миллиард теңге бөліп отырып, оны 25-ші жылға дейін созды. Енді осы бағдарламаға осыған байланысты қандай да бір өзгерістер болады ма? Бұл жерде өзгерістер жаңа механизмі анықталған. Енді бұл жерде жалпы бизнестің жол картасын ұзартудың объективті қажеттілігі бар. Себебі осы бағдарлама жұмыс істеп тұрған жылдары 19 мыңнан астам жоба қолдау тапты. Оның есебінен 90 мыңдай жұмыс орны құрылды. Бюджетке кірістер, салықтар көптеп түсе бастады. Яғни шамамен 900 миллиардтай қаражат жиналған. Сондықтан бұл өте тиімді шара. Енді ары қарай
қосымша қаражат бөлініп отыр, яғни бұрынғы бөлініп отырған 39 миллиардтан бөліп, тағы да 30 миллион қосымша үстіне қаражат бөлінеді. Оның 5 миллиарды кепілдендіруге, қалған 25 миллиарды ол субсидиялауға жұмсалып отырады. Бұл жерде бұл қаражат тікелей жаңа даму қоры арқылы жүргізіліп отырады. Одан кейін осы бөлінген қаражат 4 мыңға жуық жобаны қолдауға мүмкіндік береді. Ал өз алдына 22 мыңға жуық жұмыс орны құрылады. Ал бұл жұмыс орны мен жаңағы өндіріс дамыған сайын бюджетке салықтар да көбейіп түсе бастайды. Яғни 200 миллиардқа жуық қаражат бюджетке түседі деген жоспар бар. Соңғы сұрағым бар екен, қысқа нұсқа жауап берсеңіз. Қазіргі таңда жалпы кәсіпкерлікті мемлекеттік қолдаудың қандай механизмдері үлкен сұранысқа ие? Негізгі механизмдер жаңа екіге бөлінген болады, қаржылық және қаржылық емес деп. Соның ішінде қаржылық қолдау өте аса сұранысқа ие. Оның біздің жүргізіп отырған зерттеулерге оған куә болып отыр. Яғни қаржылық қолдау құралдары бизнеске өте қажет болып есептеледі. Жақсы, рахмет, Динара. Студиямызға келіп уақыт бөліп сұхбат бергеніңізге сізге алғысымызды білдіреміз. Құрметті көрермен, студияда болған экономикалық зерттеулер институты кәсіпкерлікті дамыту орталығы директорының міндетін атқарушы Динара Ахымбекова болды. Ал мен сөз кезегін әріптесіме беремін. Қымбат, сөз сізде. Рахмет, саламат, хабарымызды қарай жалғастырамыз.